Merhabalar, iyi misiniz? Arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir kelimeler söyleyeceğim. Selam dostlar, kalaysızlar. Bugün sizlere bir жаңа сөздер айтатын болам, жаңа сөздермен таныстыратын болам. Ендеше кеттік. Достар, біз әрине мүмкін емес, болмайды деп айтуға болмайды, я, барлығын мүмкін қолымыздан келеді деп айту керек. Бірақ бүгін сіздерге мүмкін емес, ешқашан деген сөздерді үйрететін болам. Ендеше мұқият жазып жаттап алыңыздар. Arkadaşlar, достар, бірінші сөзіміз имкансыз. Имкансыз. Барлығының аудармасы негізінде мүмкін емес, олай болуы мүмкін емес, сенгісіз, ешқашан деген мағынаны береді, сондықтан барлығы синоним. Имкансыз. Екінші сөз, достар, мүмкін дейл. Біздің қазақ тіліне ұқсайды, мүмкін емес, я? Емес түрік тілінде дейл деп аударылады. Мүмкін дейл. Мүмкін дейл. А-а, мүмкін дейл, я? Шака япыосын. Олмаз өйле. Немесе, я, шака япыосын. Имкансыз бұ, яғни. Немесе, достар, мүлде ондай болуына мен сенбейм, олай емес дейтін болсақ, я? Хаятта олмаз. Хаятта олмаз. Өмірде ондай болмайды. Ондай болу мүмкін емес, я? Хаятта олмаз. Хаятта олмаз. Достар, бұл сөз, енді айтатын сөзім, егер я дейтін болсаңыздар, я мен міндетті түрде барам, немесе я міндетті түрде деген кезде, біздер орысшада, конечно, естественно деп айтамыз, я? Сол кезде де қолдануға болады, немесе жоқ, мүмкін емес дейтін болсақ, оны да қолдануға болады. Қандай сөз? Кесінлікле. Кесінлікле. Яғни, сен бұны білетін бе едің? Я, әрине, естественно, я. Кесінлікле білудім. Немесе, сен бұл жаққа барасың ба? Кесінлікле. Әрине барам. Я. Немесе, бұндай болуы мүмкін емес деген кезде де қолдануға болады. Кесінлікле. Яғни, жоқ. Я, кесінлікле. Достар, соңғы сөз сіздердің барлықтарыңыз білесіздер, сериалдардан білесіздер, я? Асла. Бұл сөзді оған қоса түріктер жестпен қолданады, мимикамен қолданады, я? Асла. Асла олмаз, я? Асла. Ешқашан дегенді білдіреді, я? Асла. Достар, бұл сөздердің барлығы сіздерге таныс, немесе таныс еместері болса, жазып жаттап алдыңыздар деген үміттемін, қолданасыздар деп ойлайым. Сіздерге жаңа сөздермен пайдалы болғанымызға қуаныштымыз. Егер де тағы да басқа жаңадан, я, хайыр, йолк, там басқа сөздер білсеңіздер, комментарияға жазыңыздар, бөлісіңіздер.